сен өзіңе қаншалықты ақша құясың, соншалықты сенің ақшаң өмірде келеді. Саған мен каждый раз киім алған сайын, бастапқыда өз сезімдерімді байқасам, өте қатты өкініш, ақталу ішімнен, чувство вины, неге алдым, одан дағы бұл ақшаға балаларым алуым керек еді, туысқандарым алуым керек еді, или болмаса туысқандарымның алдында қиналу, қысылу, каждый раз ақшамен қатар ақшаны беру арқылы, затты алу арқылы өкінішті осы чувстволарды мен қоса сатып алатын. Зат алған кезде менде қуану сезімі жоқ. Дүкеннен шыққан кезде мен түрім түнеріп кеткен, өмірде түңіліп кеткен, осылай аяғымды әзер сылти басып шығатынмын. Содан кейін менің алдыма бір Мұхит деген күшті жігіт кездесті да, ол айтты. Менің өзімнің осындай блогым болды, сосын өзіме бардым да 4,5 миллион теңгеге киім алған кезде мен ішкі сезімдерімді бақылау арқылы өзімнің келесі этабыма, келесі потогыма өттім деді. Сосын мен де бұл эксперимент жасайын дедім. Мен де бір әрі кеткенде бір 500 мың теңгеге ғана киім алатынмын. Одан ары қарай аттап көрген жоқпын, духым жетпейді. 500 мың теңге бір алып келем, одан кейін тағы бір 500 мың теңге бір алып келем, ал 5 миллионға алу или болмаса 10 миллионға өзіңе қию мен үшін үлкен қорқыныш болатын. Содан есімде 7 миллион теңгені алып шықтық Айка екеуміз. Осы ақшаға қазір барып киінейік деймін. Сіздер ол кездегі менің состояниемді көрсеңіздер, қаншалықты ақ терім шықты, көк тер. Айканың алдында ақталып кеттім, өзімнен өзімді. Айка, бізге бұл керек я, бізге бұл Инстаграмда жүргізу үшін, әдем болу үшін керек я дедім ба, не айтып, не қойғанымды өзім білмеймін. Біресе келесі айда мен балаларымды зато шетелге апарам ғой дедім ба, өз ақшамды өзім жұмсауға спокойно духым жетпейді. Ол маған келіп жатқан ақша, и оны қалай жұмсаймын десем де, өзім білуім керек қой. Сол моменттерде қатты ішімде қысылу сезімі, блоктардан өту, осындай состояниеден өттім. Кейін мен ақшаны ойланбай жұмсап, ойланбай тауып, ойланбай алып, ойланбай беруге келген кезде ақша спокойно потокта келе бастады.